Еліміздің бірқатар өңірінде сұйытылған газ бағасы қымбаттауы мүмкін. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі төрағасының Қазақстан Республикасының аумағындағы автогаз құю станцияларында автокөлікке жанармай құю үшін сұйытылған мұнай газын бөлшек саудада өткізуге уақытша мемлекеттік баға реттеуді енгізу туралы бұйрығына сәйкес Алматы, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Абай облыстары мен Алматы қаласында баға өседі деп жоспарланып отыр. 4-ші сәуірде өткен үкімет отырысында газдың төмен бағасы оны ұтымсыз пайдалануға алып келеді делінді. Тұтынушылардың әлеуметтік-экономикалық жағдайын ескере отырып, газ бағасын тұрақтандыру қажеттігі де айтылды. Осы орайда газдың барынша үнемделуі үшін ең тиімді механизм құрып, тарифтерді өсіру жоспарланып отыр. Қазақстанның батысы мен оңтүстік өңірі көгілдір отынды тұтынушылардың алдыңғы шебінде тұр. Ал Ақмола облысының халқы айына 4,5 мың тонна газ жұмсайды екен. Нафтогаз у нас как вот с января подняли. Қаңтар айында 70 теңгеге көтеріліп, сол баға тұрақты қалып отыр. Біздегі газ сапалы, тікелей зауыттан жеткізіледі. Айына 2 рет сүзгіден өтеді. Сондықтан газ жақсы және үнемді. Автогазды тұтынатындардың ағымы жақсы. Адамдар қашанда ең арзанын іздейді. Бізде күніне 2-2,5 тонна автогаз сатылады. Вполне устраивает меня газ, поэтому я его давно уже. Баға көңілге қонымды. Сондықтан 10 жылдан бері автогазды көлігіме пайдаланамын. Бензинмен бірдей мөлшерде жаратылады. Менің көлігіме қайсын алсам да бәрібір. Бірақ бұған дейін де автогазбен жүретін көлігім болған. Негізі 70 литр сияды. 40 литр құйдым. 2800 теңге шықты. Баға көтерілсе де шарықтап кетеді деп ойламаймын. 80 теңге болса да бензиндегідей қымбатқа шықпайды. Сондықтан газды қолдана беремін. Облысқа Ақтөбе, Павлодар, Атырау қалаларындағы мұнай зауыттарынан 23 компания автогаз тасымалдайды. Қазір өңір бойынша тапшылық жоқ. Ақмола республикадағы ең төменгі бағаны ұстап тұрған аймақтардың қатарында. На сегодняшний день у нас в Акмолинской области. Қазір Ақмола облысындағы автогаздың бағасы 1 литр үшін 58-75 теңге аралығында. Өңір аумағында автогазбен жабдықтауды 130 мыңнан астам автокөлікке газ құю станциясы жүзеге асырып отыр. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің бұйрығына сәйкес баға өзгермейді. Соңғы 5 жылда өңірде айтарлықтай өсім болған жоқ. Тек 2021 жылы газ электрондық сауда алаңында сатылымға шыққанына байланысты жыл соңында баға 130 теңгеге өскен еді. Қазір баға тұрақты, ешқандай өсім болмайды. Ал өңірдегі тұрмыстық газ баллонының бағасы 1 килограммына 70-180 теңге аралығында. Облыс бойынша 97 пункт газ толтыру мен сату қызметін көрсетеді. Анар Рахымжан, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.